Қарапайым халық үшін ұшақпен ұшу қымбат, ал теміржол билеттерінде тапшылық бар. Бұл мәселені шешуді кеше мемлекет басшысы үкіметке жүктеген болатын. Ал бүгін президент міндеттеген тапсырмаларды орындалу жайын министрлер кабинеті бір пысықтап алды. Жауаптылардың айтуынша алдағы уақытта әуемен қатынау арзандап, теміржол билеттерін сату цифрландырылмақ. Толығырақ әріптесім Риат Шони баяндайды. Болатхан Нұрышкенов жұмыс сапармен ел ішінде жиі шығып тұрады. Бүгін ол Алматы қаласына аттан қала отыр. Билетті ерте алсаң, әрине арзанға түседі дейді. Мен 15 мыңға алдым билетті. Неге десеңіз, 3 ма бұрын алдым. Ал енді жұмыс бабымен срочно шығу керек. Қашан, мысалы, мен Алматыдан қашан қайтатынымды білмеймін. Маған ертең уже қайту керек болып қалады, мүмкін. Кассаға барам, онда керемет баға. Например, мен 3 жұма бұрын 15 мыңға алсам, а ертеңге билет алсам, уже 45-50 болып кетеді. Бағаның қымбат болғандығынан ба, әйтеуір ұшақ қасығып, тіркеуде ұзын сонар кезекте тұрған адамның қарасы көп еместігін көрдік. Кассада билет сатып алып жатқандар да шамалы. Әуежолмен қатынау құны қанша екендігін өзімізде сұрап білдік. Көпшіліктің сұранысындағы Нұр-Сұлтан Алматы бағыты. Осы жексенбі ғой. 11:30, 15:35, 16:10, 16. Ну тогда 15:30. Хорошо. Это авиакомпания Air Astana. 31500. 31500, да? Ага. Ну и вечером давайте с карты еще посмотрим. 16:10. 29700. А что такие дорогие? Вроде дешевле было. У нас комиссия в любом случае. Разница в минуту бывает, билеты вырастают. А, минуту? И мы одни же продаем, они и сами. В офисах люди продают. В разницу минуты, говорите, вырастает. В связи с чем она вырастает? Ну, мы же не знаем, где, когда, какой человек придет. Они же определенные тарифы. От самого дешевого до самого высокого. И в этом разница. Тағы авиабилет бағаларының шарықтауына ұшақтардың жетіспеушілігімен жүк тасымалдаушы бөліктердің тапшылығы себеп. Әуе рейстерімен қатынау қымбатшылығының себебін премьер-министрдің орынбасары Жеңіс Қасымбек осылай деп түсіндірді. Бұл проблеманы министрлер кабинеті жақын арада шешеміз деп отыр. Тарифтердің құнын түсіру мақсатында ағымдағы жылы 1 мамырда 1 отандық төмен бюджетті Fly Arslan тасымалдаушы жұмысын бастады. Ағымдағы жылдың соңында Fly Arslan орындалатын рейстер саны күнімен 14-тен 28 жиілікке дейін арттыруға жоспарланып отыр. Сонымен қатар Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры акционер қоғаммен бірге отырып үкімет әуе кемелерінің паркін ұлғайту мақсатында Air Astana және Қазақ-Эйр авиакомпанияларын қосымша капиталандыруды жоспарлап отыр. Тілшілердің назарына іліккен индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Роман Скляр билет бағасы жанар жағармай әуе кемесінің құны мен өзге де факторларға байланысты екендігін айтады. Бұл мәселелер алдағы уақытта шешіледі дейді. Министрлік күрмеуін тарқатуға асыққан тағы бір проблема. Қазақстандағы әуежайларда шетелдік әуе тасымалдаушыларына қымбат бағаға сатылатын жанар жағармай құны. Наши крупные авиакомпании. Авиациялық жанар жағармайды біздің ірі компанияларымыз ешқандай делдалдан емес, тікелей сатушыдан алады. Ал транзиттік әуе кемелері оны әуежайлардан сатып алады. Осы жерде делдалдардың саны артады. Сәйкесінше үстіне құн қосылып, баға артады. Біз бұл сұрақтармен қарқынды түрде айналысатын боламыз. Бұл мәселемен айналысуды жеделдеткен президенттің кешегі жолдауы болатын. Жүктелген міндеттерді орындау барысында жұмыста босаңсымауды үкімет басшысы Асқар Мамин ескертті. Премьер-министр жолдауда көрсетілген тапсырмалар бойынша салалық ведомстволар тиісті жобаларды үкіметке 42-тің 7-сіне дейін енгізуді жүктеді. Оны орындауда әр министр жеке жауап беретіндігі де ескертілді. Сонымен қатар министрлер кабинеті теміржол билеттерінің қолдан жасалған тапшылығы мәселесінде шешпек. Бұл түйткілдің түйінін тарқатуда цифрландыру көмек болады деп жауаптылар. Бұдан өзге тасымалдаушы ұлттық компания қосымша 100 вагон сатып алуды жоспарлап отыр. Қолға алынған шаралар халыққа қандай пайда беретіндігін алдағы уақытта халықтың өз бағалайтын болады. Риат Шони, Айбын Құсанбеков, Әлібек Әлиев, қорытынды жаңалықтар.